Қайырлы кеш, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Ақбөпе Тәңірберген. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Балғындарды балабақшамен, халықты баспанамен қамту, елімізде әлеуметтік мәселелердің шешілуіне бизнесмендер атсалыспақ. Мемлекеттік тілді меңгеру маңызды. Солтүстік Қазақстанда өзге ұлт өкілдері арасындағы мың бала жобасының кезекті кезеңі басталды. Балдың 40 сорты, халуаның 11 түрі. Мұндай пайдалы мол тәттілер жастар сарайындағы жәрменкеде сатылуда. Балабақша мен тұрғын үймен қамтусында әлеуметтік мәселелерді шешуге бизнесмендер атсалысады. Құрылыс компанияларына арзан несие беріледі. Баспанаға мұқтаждар кезегі бойынша пәтеріне қол жеткізеді. Жұмыс күші аз аймақтар мен ауылдарға көшіп келген отбасыларға көтерме ақы төленеді. Бұл туралы мемлекеттік мүлік және жекешелендіру комитетінің өкілі Николай Кадюков теріскеліктермен жолдауды талқылау барысында жеткізді. Бұдан былай жылдар бойы жыланып келетін әлеуметтік мәселелерді мемлекет бизнеспен бірлесіп шешеді. Мемлекеттік мүлік және жекешелендіру комитеті төрағасының орынбасары Николай Кадюковтың айтуынша, 2014-2016 жылдар аралығында бизнесмендердің жеке қаражаты есебінен ел бойынша 827, ал республикалық бюджет есебінен 200 ғана балабақша тұрғызылыпты. Биылдан бастап іскер азаматтар тұрғындарға арнап жер үйлер салады. Құрылыс үшін әкімдіктер тиісті жер телімдерін бөледі және инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым тартып береді. Әрі мердігер компанияларды несиелендіру бойынша да жеңілдіктер қарастырылыпты. Халыққа үй салатын құрылыс компаниялары жылдық 7% мөлшерлемесімен арзан несиеге қол жеткізе алады. Өңірлерде баспананың шаршы метрі 220 теңгеге дейін бағаланатын болады. Әкімдіктерде тұрғын үй кезегінде тұрған адамдарға несиелік баспаналар салынады. Оның шаршы метрі 140 мың теңге болады. Өңірімізде жұмыс күші аз. Қаланың өзінде де жоғары сұранысқа ие дәрігер, инженер, құрылысшы сынды мамандар жеткіліксіз. Сондықтан ауылға да қалаға да келемін деушілерге бір реттік жәрдемақы мен баспананы бір жылға жалдау үшін субсидия түріндегі демеу қаржы берілмекші. Жұмыс күші аз аймақтарға қоныс аударған отбасының әр мүшесіне 90 мың теңге маңайында бір реттік субсидия беріледі. Ауылда үй жалдап тұрғандарға бір жыл бойы 15-21 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде субсидия төленеді. Бұл шамамен 50 мың теңге болады. Жыл сайын елімізде жұмыссыздар мен мамандығы жоқтардың қатарын 21 мың жас толықтыруда. Олар колледжге оқуға түсе алмаған немесе тұрмыс жағдайы нашар отбасынан шыққан. Осыны мемлекет ескеріп 15-45 жасқа дейінгілерге тегін кәсіптік техникалық білім ұсынбақ. Ал мекемелерден қысқартылып қалғандарға басқа бағдарлама ұсынылады. Әкімдіктерде жол картасы әзірленеді. Сол бағдарламаның аясында жұмыстан босап қалған азаматтарды қайта даярлау үшін қаражат бөлінетін болады. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Картоптың келісі 70, күнбағыс майының литрі 365, ал күріш 170 теңге. Мұндай бағаларды тұрақтандыру қоры өткізетін сауда нүктелерінде көруге болады. Биыл олар халық бірінші кезекте тұтынатын тауар түрлерінің 1300 тоннасын сатып алған. Оннан астам сауда орталығында сатылатын азық-түлік бағасын әріптесім Мағжан Ахмадина байқап қайтты. Валентина Неверова коммуналдық базарда орналасқан мұна сауда нүктесіне жиі келеді. Мұндағы азық-түліктің сапасы жақсы, әрі бағасы қалта көтерерлік, дейді зейнеткер. Бүгін міне мұнда келіп картоп алдым, келесі 70 теңге. Жалпы сауда нүктесіндегі тауар бағасы өзге жерлерге қарағанда арзан. Сондықтан осы жерден жиі азық-түлік сатып аламын. Шынымен де, бұл жерде өткізілетін азық-түлік бағасы өзге сауда нүктелеріне қарағанда 20 теңгеге арзан. Мысалы, мұнда күнбағыс майы 365, қарақұмық 250, күріш 170, қант 240, ал жұмыртқаның ондығы 205 теңге тұрады. Жалпы тұрақтандыру қоры әлеуметтік маңызы бар тағам түрлерінің құнын көтермеу үшін күзде 1300 тоннаға жуық өнім алған. Оған жергілікті бюджеттен 350 миллион теңге жұмсалыпты. Было закуплено 104 тысячи литров подсолнечного масла. Сөйтіп 104 мың литр күнбағыс майы, 100 тонна қара құмық, 68 тонна күріш және 1000 тоннадан астам қант алынды. Тұрақтандыру қорының сауда нүктелері Петропавлдағы ЦУМ, Северный пирамида, Семейный, Корона сауда орталықтары мен Евразиялық және коммуналдық базарларында бар. Тағы Каскур павильондарында саудаланады. Бізде сатылатын өнімдер отандық тауар өндірушілерден алынады. Сондықтан нарықтық бағадан әлдеқайда төмен. Тағы мұндай сауда нүктелері Мамлют, Тимирязев және Қызылжар аудандарында бар. Мамандар мұндағы азық-түлік қоры жеткілікті, дейді. Айта кету керек, осы уақыт аралығында барлығы 21 миллион теңгеге жуық тауар саудаланған. Мағжан Ахмазина, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.
Петропавлда мүлікті жария ету науқаны өткен жыл аяқталды. Комиссия 3 миллиард теңгенің мүлігін заңдастыруға рұқсат берді. Соның ішінде ең ірісі жиһаз цехы. Оның құны 380 миллион теңгеге бағаланыпты. Ел аумағында мүлікті жария ету науқаны 2014 жылдың күзінен 2016 жылдың соңына дейін жалғасты. Осы мерзім аралығында қалалық әкімдікке 600-ден астам өтініш келіп түскен. Соның 225-і азаматтарға кері қайтарылыпты. Себебі олар нысандарды бір-біріне жапсарлас тұрғызыпты. Мамандардың сөзінше бұл санитарлық талаптарға қарама-қайшы келеді екен. За всю акцию... Акция барысында комиссия жиынтық құны 3 миллиард теңгеден асатын 435 өтінішті мақұлдады. Заңдастырылған мүліктердің дені тұрғын үйлер мен оларға жақын орналасқан өзге де нысандар. Қала тұрғындарының арасында әсіресе Жұмысшы кентінің тұрғындары белсенділік танытты. 28 айдың ішінде өтініші мақұлданбай қалған. 225 адамға өткен жылдың соңына дейін кемшіліктерді түзетуге уақыт берілген еді. Бірақ олардың бірде біреуі қалалық әкімдікке қарай ат ізін салмаған. Шаһарымызда жеке кәсіпкерлерде мүлікті заңдастыру науқанына соншалықты қатыспаған. 2014 жылдың қыркүйегінен қала аумағында 89 коммерциялық нысан заңдастырылды. Олар негізінен цехтар мен қоймалар. Қалада ең ірі жиһаз цехы заңдастырылды. Ол 380 миллион теңгеге бағаланды. Бұдан былай мүлікті жария етуге рақымшылық жасалмайды. Мемлекет ұсынған жеңілдікті дер кезінде пайдаланбағандар енді түрлі инстанцияның табалдырығын тоздыруларына тура келеді. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Былтыр өңірде мемлекеттік аттестаттаудан 113 білім мекемесінің 62,8% сәтті өтті. Көш басында Қызылжар ауданы. Тексерістен өткен 5 мектептің барлығы 100% сынақтан іркілмеді. Ал Жамбыл ауданда 4 білім ұясының тек біреуі ғана тиісті деңгейін көрсете алды. Ал қай мектеп 2 мәрте сүрініп лицензиясынан айырылды. Ол жөнінде толығырақ келесі бейне материалда. 5 жылда бір рет ұйымдастырылатын мемлекеттік аттестаттаудан биыл өңірде 113 білім мекемесі өтті. Оның 62,8%, яғни 71-і барлық тексерістен сүрінбеген. Бұл 2012 жылдан бергі ең жоғарғы көрсеткіш болып отыр. Ал аттестаттаудан өте алмағандардың ішінде 40 мектеп, бір балабақша мен Темирязев аудандағы агротехникалық колледж бар. Өтпеу себебі балалардың біліміне, білімнің сапасына байланысты. 40 мектептен, өтпеген 40 мектептің 39-ында барлығында да балалар тесттен өтілмеді. Жылдан жылға аттестаттаудан өткен мекемелердің пайызы көбейіп келеді. Оның себебі облыс әкімі осы мәселені талқылап, қазіргі уақытта топ құрылған облыста, сол топ қазіргі уақытта сол білім саласын қадағалап жұмысты жүргізіп жатыр. Айта кету қажет, егерде мекеме алғаш рет тексерістен сүрінсе, заңбұзушылықтарды 6 айдың ішінде түзеуге уақыт беріледі. Егерде екінші мәрте аттестаттаудан өте алмаса, онда бұл ұйым сот алдында жауап беріп, лицензиясы алынып қояды. Былтыр мұндай жауапкершілікке Петропавлдағы нөмір 31-ші толық емес орта және де Айыртау аудандағы Арықбалық орта мектептері тартылып, директорларға 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Енді бұл білім ұялары ағымдағы оқу жылы аяқталғанға дейін міндетті түрде кезектен тыс тексерістен өтулері қажет. Ал лицензиясы әу бастан жоқ, өңірде жалғыз ғана мектеп бар екен. Жаңа ашылған мектеп, Байтерек мектебі Қызылжар ауданында, соның лицензиясы әлі алынған жоқ. Енді жуыр арада болады ғой деп отырмыз. Жалпы білім мекемелердің мемлекеттік аттестаттаудан сәтті өтуінің бірден бір себебі ол өткен жылдың мамыр айында министрлік тестілеудегі шектік ұпайды 70-ден 50%-ға төмендетіпті. Ал биыл жыл басынан өңірде 26 ұйым тексерістен өтіп, оның 4-і сынақтан сүрініпті. Риат Шони, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Қызылжар аудандағы Тепличное селосында әрі өрт тіркелді. Кеше ақпанның 20-сы екі қабатты тұрғын үй толығымен жанып кетті. От ұшқыннан қасында орналасқан гараждың шатырына зақым келген. Төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше жалын 170 шаршы метрді шарпыды. Өрт кезінде үйдің ішінде ешкім болмаған. Оқиға орнына 21 адам мен 5 арнайы техника жұмылдырылды. Өртке оранған үйдің ішінен мамандар 3 газ баллонын алып шықты. Қызыл жалында ауыздықтау үшін 1 сағат уақыт кеткен, қазіргі таңда оттың шығу себебі анықталуда.
Алдағы уақытта еліміздегі криминогендік жағдайда бақылауда ұстайтын бағдарлама пайда болуы мүмкін. Әзірге шетелдік тәжірибе меңгеріліп, техникалық мүмкіндіктер сарапталуда. Жалпы бүгіндері еліміздің бас прокуратурасы құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөндегі комитетінде түрлі жобалар жүзеге асырылуда. Олардың артықшылықтары жайлы өткізілген брифинг барысында мамандар айтып берді. Елбасы өз жолдауында сандық технологияларды дамыту керектігін айтқан болатын. Жаңашылдықтарды барлық салаларда қолдану шаруаны біраз жеңілдетеді. Осы орайда бүгіндері Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінде 8 ақпараттық жүйе жұмыс істейді. Солардың бірі 2016 жылы іске қосылған. Онлайн режимде жұмыс істейтін жоба арқылы жасалған қылмыстар мен заң бұзушылықтар жайлы келіп түскен өтініштерді қадағалауға, алимент төлеуден жалтарып жүргендер мен әкімшілік айыппұлдарының төленуі сынды көптеген ақпараттарды көруге болады. Ведомство мұнымен тоқталып қалмақ емес. Алда тағы бірнеше жобалар жүзеге асырылмақ. Комитеттің жылдық қорытындысын шығарған отырыста әкімшілік және қылмыстық заң бұзушылықтарды болжаудың электрондық моделін құру жайы айтылды. Жоба бүгінде ақышта кеңінен қолданылады. Ол аудандар бойынша криминогендік жағдайды бақылап, тәртіп сақшыларының күшін дұрыс жұмылдыруға мүмкіндік береді. Әрине, оны жасау үшін техникалық мүмкіндіктер мен жұмыс күші мығым болуы керек. Сондықтан ол әзірге қарастырылып жатыр. Заңдылық деп аталатын интернет жүйе тек қазан айында ғана іске қосылып тексеруден өткен. Ол үкім шығарылғанға дейінгі қылмыстық жазаның дұрыс тағайындалуын қарастырады. Программа позволяет проверить. Жоба істің барлық ақ қарасын тексереді. Қандай жаза тағайындалатындығын және барлық қылмыстарды біріктіргенде қанша мерзімге бас бостандығынан айырылу мүмкін екендігін де есептеп шығарады. Айлық есептік көрсеткіштер мөлшерін ескеріп айыппұлдарды санайды. Осындай жасалған қылмыстар статистикасын көрсетеді. Нәтижесінде құқықтық қателікке жол берілмейді және ауыр қылмыс жасағандар жеңіл жазадан құтыла алмайтын болады. Ал бұрындары тек жоғарғы органдар көретін кішігірім олқылықтарды бағдарлама бірден жойып отырады. Мамандардың айтуынша, мұндай жобалар бүгіндері керек ақ. Өйткені өткен жылы қылмыстық заңбұзушылықтар картасы интернет порталының жұмыс арқасында қоғамдық орындарда жасалған қылмыстар көрсеткіші 60%-ға төмендеген. Мағжан Ахмазин, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Жыл басталған бір жарым айдың ішінде солтүстік Қазақстанда 216 пәтер ұрлығы тіркелген. Тәртіп сақшылары оның 85%-ын ашыпты. Жақында Петропавлдағы қатарынан бірнеше үйді тонап бағалы заттарды қолды қылған ұрылар қолға түсті. Полицияға бірнеше тұрғыннан пәтерлерінің тоналғаны жайлы шағым түскен. Олардың барлығы бір уақыт аралығында жасалғаны күдік тудырыпты. Қылмыскерлер үйелері күндіз жұмыста болғанда баспанаға ұрланып кірген. Әккілерге есікті ашу қиындық туғызбапты. Ақшадан бөлек зергерлік бұйымдар мен тұрмыстық техникаларды ұрлаған. Олардың бұл ермектері ұзаққа созылмады. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде күдіктілер бірден қолға түсті. Жүргізілген жедел алдын алу іс-шарасы барысында қылмыскерлер Мұқанов көшесі бойындағы орналасқан камераларының біріне түсіп қалған. Кейін күдіктердің кім екендігі анықталып, құрықталды. Бүгінгі таңда күдіктілер жасалған он ұрлыққа қатыстылықтарын мойындап отыр. Ұрылар 28-30 жастағы қала тұрғындары екен. Бұған дейін де дәл осындай қылмыстар жасап істі болған. Екеуден ашақор. Шли по подряд по квартирам. Үйдің ішіне таңғы сағат 10 мен кешкі сағат 6 аралығында адамдар жұмыстарында болған кезде кірдік. Есіктерді қағып көреміз. Ешкім ашпаған жағдайда аспап арқылы құлыпташып ішке еніп отырдық. Қазір баугеспелерге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабының 2-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Оларға 5 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылуға қауіп төніп тұр. Ақбөпе Тәңірберген ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Қазір бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар.
Хабарымызды жалғастырамыз. Ақпанның 21-і халықаралық ана тілі күні. Айтулы мерекеге орай өңірде дәстүрге айналған 1000 бала мәдени ағартушылық жобасы бастау алды. Биыл өзге ұлт өкілдеріне арналған аталмыш бағдарламаға 3000-ға жуық солтүстік қазақстандық азамат қатысады деп күтілуде. Әріптесім Әйгерім Ержанова жалғастырсын. Галина Жукова қазір электрик мамандығы бойынша Барки кентіндегі колледжде білім алады. Бірақ биыл нәзік жанды облыс орталығындағы жоғарғы оқу орының филология бөліміне түсуді жоспарлап отыр. Бүгінде ол бұл мақсатына жету үшін барын салып өз білімін шыңдап жүр. Былтыр Галина өзге ұлт өкілдері арасында өтетін 1000 бала республикалық жобасында жеңіске жетті. Қазақ тілі бұл мемлекеттік сыныпта оны үйрену керек. 1000 бала жобасы біз бір-бірінен қазақ тілінде араласып, так даже нас сидерды оқыдық. Өзімнің мемлекетін тарихын, салт-дәстүрлерді білдік. Соны бізге, біз үшін осындай үлкен пайдасы келді. Аталмыш жоба Қазақстанда 2015 жылдан бастап қолға алынған. Небәрі 2 жылдың ішінде бұл бағдарламаға республика бойынша 600 мыңға жуық адам қатысқан. Нәтижесінде оның 109 мыңы мемлекеттік тілді еркін меңгеріпті. Ал былтыр 1000 бала жобасында өңірден 3000 солтүстік қазақстандық бағын сынаған. Осы жылы да осы 1000 бала жобасы 5 бағыт бойынша өткізіледі. Ол Алаш орданың 100 жылдығына арналған эссе және де шығармалау сайысы, экспоға байланысты видеороликтер түсіріледі және де жазғы тиімді орта деген бағыт болады. Осы жаз уақытында мектеп оқушылары лагерлерде спорттық және де викториналар болады. Дәстүрге айналған мәдени ағартушылық бағыттағы 1000 бала жобасы 2017 жылда жүзеге асады. Қараша айына дейін созылатын бағдарламаның бастауы биыл халықаралық ана тілі мерекесімен тұспа-тұс келіп отыр. Туған тілім тірлігімнің айғағы, тілім бардам айтылар сөз ойдағы. Өссе тілім менде бірге өссемін, өссе тілім менде бірге өссемін. Аталған мейрам әлемде 1999 жылдың 21 ақпанынан тойланып келеді. Әйгерім Ержанова, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна. Балдың 40 сорты, халуаның 11 түрі, емдік шөптер мен тосаптар. Петропавлдықтарда Башқұртстан, Кавказ және Алтай даласына жиналған пайдалы әрі дәмді заттарды сатып алатын оңтайлы мүмкіндік бар. Бүгін облыс орталығындағы жастар сарайында бал жәрмеңкесі ашылды. Жүке балы самырсын қарағайлы орман бала, боз қараған, жалбыз бақпақ гүлдерінің тозаңына жасалған балдар. Мына залда тәтті пайдалы заттың сан алуан түрі бар. Әр қайсы өзіндік дәммен қасиетке ие. Мысалы, жеті емдік шөп балы қан қысымын қалыпқа келтіріп, бас ауырғанын жазады. Табиғаттың дәмді әрі пайдалысы Башқұртстан, Алтай, Қиыр Шығыс пен Сочи далаларынан жиылған. Жәрмеңкедегі 40 түрлі балдың ішіндегі ең арзаны күнбағыс балы. Бағасы 1500 теңге. Демалу жолдарымен жүректі жақсартуда таптырмайтын зат. Ал аралардың гүлден гүлге қонып жиған балтозан деп аталатын түрі ең қымбаты. 6500 теңге тұрады. Иммунитетті жақсартуға көмектеседі. Дәмді тілі үйреді. Сонда яқмында балалардың сүйіп жейтін мүк жейдек, таңқурай, қарақат сынды жейде қоспасымен әзірленген балдарда бар. Редкий сорт белая акация мед. Боз қараған балы сирек кездесетін сорт. Сочидың қызыл түзеңінен жиналынады. Диабетпен ауыратын адамдарға жақсы, ағзадағы қанттың деңгейін көтермейді, аллергия тудырмайды. Ал аналық сүт балы балалармен жүкті және емшекте баласы бар әйелдерге пайдалы. Қарақұмық балы дәл қазіргі маусымда сұранысқа ие, суық тигеннен емдейді. Мұнда тіл үйретін барлық табиғи дәрумендері бойында сақталған жеміс-жидектер тосабы да бар. Жаңа ғана жиылған балғын өнімдерді буылы моншада әзірлейді. Бұл да көп аурудың алдын алатын көрінеді. Натуральный конфитюрчики, которые готовятся. Табиғи конфитюрлерді сулы моншада әзірлейміз. Құрамындағы барлық дәрумендер сақталған. Себебі олар қайнатылмайды. Қант мөлшері өте аз. Диеталық өнім болып саналады. Шайға қосып ішсе жөтелді де болдырмайды. Одан бөлек ара желімі, балтозаң және табиғи жақпа майлар әкеліп сатып жатырмыз. Кавказдан келген емдік шөп шайлар да тұр. Олардың бір бумасын 800 теңгеден саудалаудамыз. Ресейдің Азов қаласында шығарылатын танымал халуаны жәрменкеге келген тұрғындар көптеп алуда. Жаңғақ, какао, шемішке және мейіз қосылғаны. Әркім өз талғамына арық берсе болады. Мұнда тәтті халуаның 11 түрі жайғасқан. Көптеген балдардың түрлерін білдім.
көптеген кенестер алдым. Денсаулыққа пайдалы көптеген балдардың түрлері бар екен. Барлық Петропавл тұрғындарын осы жәрмеңкеге шақырамын. Разновидности большие. Сан алуан түрі бар екен. Сатып алмас бұрын дәмін татып көретін мүмкіндік те бар. Халуа, емдік шөптерді пайдалы балдарды атанама алып беретін болдым. Ақпанның 21-і басталған бал жәрменкесі қаламыздағы жастар сарайында 5-ші наурызға дейін тұрақтайды. Петропавлдықтарда таңертеңгі 10-нан кешкі 7-ге дейін аралықта келіп, қалаған табиғи өнімді сатып алатын мүмкіндік бар. Ақбөпе Тәңірберген, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Енді ауара жайлы бірер ақпар. Синоптиктердің болжауынша ақпанның 22-сі күні өңірде желді күн райы сақталып, оның екпіні секундына 20-28 метрге дейін жетеді. Сонымен қатар бұл күні боран соғады деп күтілуде. Сол себепті төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тұрғындарға жолға шығудан бас тартып қауіпсіздік шараларын ұстануды ескертеді. Спорт сүйер қауымға сүйінші хабар. Жапонияда өтіп жатқан 8-ші қысқы Азия ойындарында ел қоржынына алғашқы 6 медаль түсті. Сапасы жоғары жүлдені жерлесіміз Ринат Мухин салды. Терскелік саңдақ жекелей сында 16 шақырымға шаңғымен жүгіруде. Алдына жан салмай мәре сызығын бірінші болып кесті. Ол қос жапондық спортшы Наото Бабу мен Акира Лентингті шаңғап тұрды. Оның уақыты 41 минут 25 секундты құрады. Ринат Мухинді жарқын жеңісімен аймақ басшысы Ерік Султанов та құттықтады. Облыс әкімі спортшыға жедел хат жолдап, толағай табыстар мен зор денсаулық тіледі. Айта кету қажет, Ринат Мухин бұған дейін Алматыда өткен универсиадада күміс жүлдеге ие болған. Ал тағы бір жерлесіміз Дмитрий Бабенко конькимен 5000 метрге жүгіруде 5-ші орыннан көрінді. Ол жеңімпаз атанған оңтүстік Кореяның өкілі Сион Хонлидан 16.85 секундқа қалып қойды. Бізде бар ақпараттар легі осындай. Жағымды жаңалықтарымыз таусылмасын, амандықта жүздесейік. Сәрсенбі ақпанның 22-сіне арналған ауа райы мәліметі. Түнде ауа температурасы -1-3, күндіз 0-2 градус болады. Күн құбылмалы. Оңтүстік батыстан соққан желдің екпіні секундына 6-7 метрге дейін жетеді.